Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдодрамада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Мәжілісмендер елде астық қорын құруды қолға алды. Мақсат аумалы төкпелі заманда астық тапшылығын болдырмау. Облыста алғашқы көмек көрсету сапасы артты. Шұғыл медициналық көмек көрсету орталығы соңғы 10 айда 2000-нан аса азаматқа көмек көрсетті. Ауыр атлетикадан Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Онлайн жарысқа 300-ден аса зілтемір шығатысуда. Алматы облысы 26 үздік спортшысын қосты. Осыдан бір ай бұрын Қазақстан Республикасы экологиялық кодексінің жаңа жобасы парламент мәжілісінде мақұлданғаны мәлім. Заң жобасы табиғат пайдаланушыларды ең үздік қолжетімді технологияларды пайдалануға ынталандыру, экологиялық құқық бұзушылықтар үшін жауапкершілікті арттыру мақсатын көздейді. Бүгінде маңызды құжат Сенатта елдегі экологиялық жағдайды жақсарту ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың басты тапсырмаларының бірі. Бүгін үкіметте экологиялық қауіпсіздік мәселесі жан-жақты қаралды. Ластаушы төлейт түзейт, озық әлемдік тәжірбие, жаңа экологиялық кодекс қағидаты да осыған арқа сүйейді. Асқар Маминнің мәлімдеуінше, жаңа кодекс жобасын бил қабылдауға тырысу керек. Бұл ел қауіпсіздігі. Қазақстанда экологиялық проблемаларды шешу үшін 17 жол картасы әзірленді. Бұл құжаттарда экологиялық ахуалды жақсарту жөніндегі нақты шаралар қарастырылған. Экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев ең лас 10 қаланы атады. Көш басында Алматы тұр. Алматы қаласының ластануы ТЭЦ 2 мен ТЭЦ 3 жылы көздерінің газдандырылмаған жеке үйлерінің шығарындыларымен байланысты. Елді кешенді газдандыру ел тұрмысын жақсарту ғана емес, ауа ластануын азайтудың бір шарты. Елімізде газдандыру деңгейі 2025 жылы 60%-ға жетуі тиіс. Атқарылып жатқан жұмыстар нәтижесі 2000 елді мекенді газға қосуға мүмкіндік береді. 12 миллион адам экологиялық таза отынға қол жеткізеді. Кей жобаларға жұмыспен қамтудың жол картасы арқау. 2021 жылға дейін 58 жоба жүзеге асуы тиіс. Оның жетеуі Алматы облысында. Бұған қоса елде 120 миллион тонна тұрмыстық қалдықтар қордаланған. Өңірлерде қоқыс өңдеуге бағытталған қарымды жобалар жоқ. Премьер-министр алып мегаполис әкімдерінің ақпарын тыңдады. Жалпылама тапсырма берді. Бірінші, экологиялық министрлігі өңірлердің әкімдіктерімен бірлесіп, жол карталарын іс-шараларын белгіленген мерзімде орындауын қамтамасыз етсін. Нақты мониторингті жүргізсін және тұрақты негізде халықпен кездесулер өткізсін. Экология министрлігіне өңірлердің әкімдіктерін бірлесіп, рұқсатсыз қоқыс төгілген жерлердің бәрін жабу жөнінде парменден шаралар қабылдауды және де ресурс сарқылған полигондарды жауып, қайта қопсыту жұмыстарын жүргізуді тапсырамын. Газдандыру ісі Алматы облысында басым бағыттардың бірі. Соңғы 6 жылда Амандық Баталовтың қадағалауымен қыруар шаруа атқарылды. Биыл жыл соңында аймақтың 1 миллион 200 мың тұрғыны, яки 57% көгілдір отынға қол жеткізеді. Жылма жыл сауатты жоспарлау нәтижесінде бюджеттен бөлінер қаржы өсіп 9 миллиард теңгеден асқан. Бірақ жауапты орынбасары мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысы салғырттығынан келер жылға тек 2 миллиард 200 миллион теңге бөлініпті. Жауаптылар жоғары жаққа тиісті көлемде жобалық сметалық құжаттар ұсына алмаған. Ал алдыда әлі газ жеткізілуі тиіс 5 аудан бар. Әкім құзырлыларға сын айтты, жұмысты жүйелендіруді талап етті. 20 желтоқсанға дейін 2025 жылға дейінгі кешенді газдандырудың жоспарын жасауды тапсырды. Іс жоспары қоқыс өңдеуге қатысты да шұғыл құрылуы тиіс. Қос мәселеде де экологиялық кодекс шарттары ескерілуі міндеттелді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Енді елімізде астық қоры болады. Бүгін осындай бастаманы мәжіліс депутаттары қолға алды. Мақсат елімізде төтенше жағдай жарияланса астық тапшылығын болдырмау. Ол үшін бюджеттен жыл сайын 2-4 миллиард теңге бөлінуі тиіс. Бүгін мәжілісте депутаттар бастамасымен әзірленген астық туралы заң жобасы мақұлданды. Төраға Нұрлан Нығматулиннің айтуынша, бұл құжат елдің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуден кейін арттырып, ішкі астық нарығын тұрақтандыруға мүмкіндік береді.
Не секрет, уважаемые коллеги, что сегодня... Соңғы кезде пандемияға байланысты көптеген мемлекеттер шектеу режимдерін енгізді. Сауда-экономикалық байланыстар азайды. Бұл жағдай, әрине, азық-түлік мәселесіне де әсер етеді. Ал астық мәселесі ол бірінші кезектегі әлеуметтік сұрақ. Сондықтан осы заң жобасында қаралған астық қорларын сақтауды мемлекеттік қамтамасыз ету, осы саладағы оператордың мәртебесін анықтау туралы нормалар өте маңызды. Бүгін өте керек нәрсе. Енді ветеринарлық паспорттарда электронды форматта беріледі. Бұл қағазбастылықты азайтып, уақыт үнемдейді. Биыл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев парламент палаталарының бірлескен отырысында министрліктердегі жауапты хатшылар қысқартылатынын айтқан еді. Мәжілісмендер бұл құжатты да мақұлдады. Заң жобасының негізгі мақсаты мемлекеттік қызмет және мемлекеттік басқару саласындағы заңнаманы одан әрі жетілдіру. Заң жобасы арқылы жауапты хатшы лауазымы қысқартылады, ал оның өкілеттігі министрліктің бірінші басшысы мен аппарат басшысына жүктеледі. Қазақстан Азия Даму банкінен 980 миллион евро қарыз алады. Мұны қаржы министрі Ерлан Жамаубаев айтты. Сөйтіп, осы ақша есебінен келер жылдың бюджеттік тапшылығы өтелмек. Қаржы коронавируспен күресуге және ел экономикасын түзетуге жұмсалады. Қарызды Қазақстан екі бөліктен 10 жыл ішінде қайтаруы тиіс. Неге екі бөлінген десек, бұлар басында бізге ұсынған кез айтты, біз 500 миллион доллармен алғанда, жартысы 500 миллион долларға шейін, біз сендерге Қазақстанға осындай арнайы ставкамен бере аламыз деді. Бірақ екінші жартысын сендер нарықтық ставкамен аласындар деп бізге талап қойды. Бірақ біз келіссөз барысында екінші бөлігін қысқа мерзімге, бірақ арзан бағамен, яғни жаңа айтып өткен шағын ставкамен алуға келісім жасадық. Сонымен қатар парламент ел азаматтарының зейнетақы жинағындағы қаржысының бір бөлігін алған кезде бір реттік табыс салығын бірден төлемеуге мүмкіндік беретін құжатты қабылдады. Құжатта салықты зейнетақы жинағын алған кезде емес, тек зейнетке шыққан соң ғана төлеу ұсынылған. Оның өзінде бәрін бірден аудармай, заң жобасына 16 жылдың ішінде бөліп төлеу туралы норма енгізілген. Естеріңізге сала кетейік, отандастарымыз зейнетақы жинағындағы қаржысын келесі жылдан бастап ала алады. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Алматы облысында алдағы бір жылда спортпен шұғылданушылар қатарын 65 мың адамға жеткізу көзделіп отыр. Мақсатты межені орындау үшін өңірде 8 спорттық нысан салынады. Оның үшеуі осы жылдың соңына дейін қолданысқа берілмек. Қалған бесеуі 2021 жылға жоспарланған. Бұл туралы Жетісу медиа ақпараттық алаңында облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли баяндады. Қазіргі таңда бұқаралық спортты дамыту бастамасымен өңірдің 17 аудан қаласында Жетісу әуесқойлар лигасы құрылды. Жұмысын бастаған жаңа ұйым әсіресе ауылды жерлерде жас балуандардың шынығып шымыр болуына жағдай жасап, жан-жақты қолдау білдіреді. Жаттығу залдары мен спорттық нысандардың материалдық техникалық базасын нығайтуда да күш салмақ. Бұл мақсатта жергілікті бюджеттен 0,5 миллиард теңге бөлініп отыр. Жалпы жоспар бойынша біз келесі жылы 65-70 мың жасты қамтимыз деп ойлап отырмыз. Келесі жылға біз жаңа 16 желтоқсанға дейін барлық жаңа аудандарға, ауылдық округтарға, барлық мекемелерге эстафета жолдадық. Спорт түрлерінен футболдан, волейболдан, баскетболдан, жас барыс атты жобаның осы 7 бағыт бойынша біз жаңа іріктеу мәселелерін жұмыстарын атқарып, сол ауыл жастарының қолдауына атсалысамыз. Талдықорғанда жол жөндеу жұмыстары мерзімінен бұрын аяқталды. Жұмыспен қамту жол картасы аясында шаһарда 27 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Аясында тұрғылықты 180 адам жұмыспен қамтылды. Бұл талдықорғандықтарға тым таныс Қонаев көшесі. Жол жөндеу жұмыстары тым ұзақ, 4 ай жүргізілді. Аясында ұзындығы 2 шақырым 200 метр жол жөнделіп, қалпына келтірілді. Бұл жерде мердігер ұйым Гордострой қазан айында бітіріп берді жолды, қолданысқа берілді. Бұл жерде жолдың жабындысын өзгерттік, бұл жерде екі слой асфальт ауыстырылды, және тротуарлардың асфальттерін ауыстырдық. Бұл жерде бордюр ауыстырылды, поревриктер ауыстырылды. Талдықорғанда 685 көше бар, оның 27-сі жұмыспен қамту жол картасы аясында орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Жалпы 26-да 4 шақырым, оған бөлінген қаржы 1 миллиард 753 миллион теңге. Жалпы атаулы бағдарлама аясында 180 адам жұмыспен қамтылған.
биыл Талдықорған қаласы бойынша 2020 жылға 91-де 1 шақырым және 100 көше қамтылған болатын жол жөндеу жұмыстары бойынша. Бөлінген қаражат 5 миллиард 400 миллион теңгені құрайды. Оның ішінде орташа жөндеу бойынша 59.4 65 көшеге, күрделі жөндеу бойынша 9.4 шақырым 17 көше қарастырылған. Мына біздің жол картасы аясында бізде 20 проекті қарастырылған. Оның қазір бүкіл жұмыстары бітті. Жол картасы бойынша шілде айында басталған, қазан айының 30-ында барлық жұмыстар аяқталды. Айта кетейік, облыс орталығында жұмыспен қамту жол картасы бойынша 38 жоба қолға алынған. Оның 20-сы жол саласына байланысты. Яғни мемлекеттік бағдарлама аясында шаһарда 27 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп, Шайқорған, Қызылтас саяжайларындағы қос көпір қолданысқа берілді. Елдана Серікбайқызы, Хабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Облыста эпидахуал тұрақты. Соңғы тәулікте COVID-19-ды 20 адам жұқтырған, оның 11-і симптомды, 9-ы симптомсыз. Тәжді індеттің құрығына іліккен науқастардың басым бөлігі талдықорғандық. Қалған науқас Талғар, Іле, Қаратал ауданы тұрғындары. Жалпы апталық өсім 0.6% дейді санитар мамандар. Өңірдегі эпидахуалды санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары баяндап берді. Асхат Шәдәпиев баспасөз жиынында аймақтағы жағдай қалыпты екенін жеткізді. Жаңа қаулыдағы өзгерістер мен толықтыруларды баяндады. Айтуынша, орталықтар, яғни букмекерлік казино кеңселерінің жұмысы тоқтатылды. Жұмыс күндері қоғамдық көліктердің жүру уақытына өзгеріс енгізіліпті. Енді қала ішінде қатынайтын автобустар түнгі сағат 23:00-ге дейін жүреді. Ал тамақтану орындары таңғы сағат 7-ден түнгі 12-ге дейін жұмыс істейді. Үштөбе қаласында өздеріңіз білесіздер, бізде станция бар, теміржол станциясы. Сол жерге көп адам қатынайды. Полиция қызметкерлері, медициналық қызметкерлер және әкімшілік қызметкерлер жұмыс жасауда. Ол жерде енді бізде Үштөбе қаласында 9 ошақ бар. Сол ошаққа бара жатқан, не болмаса ол ошақтан шығып баратқан адамдарды тыйым салу және сол кіретін шығатын адамдармен түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Облыста алғашқы көмек көрсету сапасы артты. Ауыр жағдайдағы науқастарды санитарлық авиация техникасымен кедергісіз облыс орталығына немесе Алматы қаласындағы қажетті ауруханаға жеткізеді. Шұғыл медициналық көмек көрсету орталығы соңғы 10 айда 2000-нан аса азаматқа қызмет көрсеткен. Сатурация, температура, давление, число сердечных сокращений. И все это доктором регулируется. Санитарлық авиация көлігі заманауи құрылғылармен жабдықталған. Ең қажетті медициналық аппараттар орнатылыпты. Бұл техника облыс орталығынан шалғай жатқан ауыл, аудан, қала бойынша шұғыл шақыртуларға шығады. Әсіресе ауыр науқастанған нәрестелермен дене жарақатын алғандар жиі тасымалданады, дейді мамандар. Пандемияның бірінші толқынында бұл орталық ерекше қызмет атқарды. На транспортировку в основном выезжали, доставляли. Төтенше жағдай кезеңінде науқастарды тасымалдадық. Оларға ИВЛ аппараты көмегімен облыс орталықтарындағы көп салалы ауруханаға жеткізуге атсалыстық. Жалпы бұл көліктер былтыр қолданысқа берілген. Бүгінде 8 жеңіл техникамыз бар. Бір вертолет, бір самолет кез келген шақыртуға сақадай сай дайын тұр. Санитарлық авиация қызметіне соңғы 10 айда облыстан 2158 шақырту түсіп қызмет көрсеткен. Оның 55 науқасы тікұшақпен қажетті орталыққа жеткізілді. Жалпы өңірде алғашқы көмек көрсету үшін қажетті техникамен 100% қамтылған. 558 пациентов были прооперированы на местах. Бізде қажетті көліктердің барлығы бар. Соңғы 10 айда санитарлық авиацияда 1072 науқасқа диагностикалық кеңес берілді. 558 адамға авиация техникасында ота жасалды. Қазір қызмет сапасын арттыру үшін қызметкерлерді оқытуды да қолға алдық. Тәжірибе алмасып, мамандарды Алматыға жіберіп жатырмыз. Оның барлығы жаңа техниканы меңгеруден басқа біліктіліктерін арттырады. Айта кетейік, елімізде санитарлық авиация қызметі 2009 жылы іске қосылған. Жедел жәрдемнен айырмашылығы сол, қашықтықтағы ауыр науқастарды қажетті орталыққа жеткізеді. Бірақ оның қажеттілігін тұрғындар емес, ақ халаттылар диагнозына қарай шешім қабылдайды. Мадина Берқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы.
Биыл Талдықорғанда 115 өрт оқиғасы тіркелді. Оның 79-ы тұрғын үйлерде, 14-і саяжайларда орын алған. Бұл көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 8%-ға азайып отыр. Осыған байланысты қалалық төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері зағип және нашар көретін қоғам мүшелерімен кездесті. Алдын алу шарасы аясында түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Брайл әріптерімен жазылған ескерту парақтарын таратты. Жиында қатысушылар мамандарға сауалдарын қойып, жан-жақты ақпаратпен қанықты. Жалпы жыл басынан бері төтеншеліктер қала көлемінде 40-тан аса профилактикалық шара өткізген. Оның 35-і онлайн түрде ұйымдастырылған. Біргеміз білім. Ұлттық жобасы қорытындыланды. 9 айдың көрсеткішін жоба жетекшілері Жетісу медиа алаңында түйіндеді. Осы аралықта 3000 оқушы қатысып, оның 264-і ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалған. Оларға 100-ге жуық волонтер көмек көрсетіп, білімдерін шыңдауға күш салды. Сондай-ақ жоба аясында 581 адам ақпараттық кездесуден өткен. Жоба барысында Қазақстан халқы ассамблеясы, Азаматтық альянс, Назарбаев зияткерлік мектебі, Дарын оқу орталығы, Антикор және тағы басқа мекемелермен меморандум отырған. Біргеміз білім жобасы аясында белсенділігімен танылған волонтерлер 50 000 теңгенің сертификатымен марапатталған. Оған қоса байқау, олимпиада жеңімпаздарына арнайы сыйлықтар берілген. Айта кетейік, жоба шалғай ауылдардағы оқушылардың білімін жетілдіріп, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындап, шет тілдерін меңгеруге ықпал етеді. Негізі 264 оқушы ұбытыға дайындалған. Оның ішінде 75%-ы грантқа ие болған. Бұл жоба негізі болашақта жалғасатын болады, өйткені бұл жоба өз нәтижесімен маңызды екендігін біз бәріміз түсіндік. Сондықтан келесі жылы ол жоба қайтадан ұйымдастырылатын болады. Асыл ғұрып аздырмас. Алматыдағы Алатау дәстүрлі өнер театрында балаларға арналған жаңа қойылым сахналанды. Музыкалық спектакльдің негізгі өзегі ұлттық дәстүрді жас буын санасында жаңғырту. Мұнда сәбидің өмірге келгеннен бастап шілдехана, бесікке салу, қырқынан шығару, кейінгі сүндет тойды ұмыт қалмаған. Сонымен қатар қазақ балаларының асық ату, ақтерек, көктерек сияқты бірқанша ұлттық ойындары да қамтылған. Қойылымның соңғы кезеңінде бозбаланың айлы түнде алты бақанға барып, өз теңін тауып сөйтіп, бас құрап, жар сүйуіне дейінгі ұлттық ғұрып, ырым тыйымдар көрсетілген. Аталмыш спектакль жастардың баба дәстүрді саналарында берік сақтап, ұлтжанды болу өсуіне жол ашады дейді игі бастаманың басы қасында жүргендер. Балалардың бәрінің қолында смартфон. Көретіндер мына шетелдік Маша Медведь, тағы басқа да бір әгі үш қандай да бір мән мағынасы жоқ дүниелерге бой алып кетті. Сол себепті балаларымыз мына дәстүрді бойына сіңірсін, соны көрсін, мына көзбен көріп, ішпен сезсін деген ниетпенен осы ғұрып қойылымын қойдық. Енді бұл жерде нәрестенің шыр етіп дүниеге келгеннен сонау мынау үйленіп тұрмысқа шыққанға дейінгі аралықтағы бүкіл салт дәстүрдің бәрін көрсетіп жатырмыз. Қазір ауыр атлетикадан ерлер мен әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Республикалық жарыс онлайн жүйемен ұйымдастырылған. Оған 300-ден аса зілтемірші қатысты. Апта бойы мықтыларды анықтайды. Алматы облысы елішілік жарысқа 26 үздік спортшысын қосып отыр. Басты мақсат командалық есепте топ жару. Ел біріншілігінде Карина Горичева 71 келі салмақ дәрежесінде сынға түсті. Рио-де-Жанейро олимпиадасының қола жүлдегері биыл да бабында. Жерлесіміз жұлқа көтеру жаттығуында 105 келі салмақты еңсерді. Ал серпе көтеру сайысында 120 келі зілтемірді бойынан оңай асырды. Оның басты қарсыластары Шығыс Қазақстан облысының атлеті Дарья Павлова мен қарағандылық Айша Омарова болды. Дегенмен олар Каринаның көрсеткен нәтижесін қайталамақ түгілі жаңа да жақындамапты. Осылайша Горичева кезекті рет Қазақстан чемпиондығын жеңіп алып отыр. У меня травма колена. Сейчас вот выступили. Мен бұл жарысқа тізеден алған жарақатыммен қатыстым дегенмен ол маған аса кедергі келтіре қойған жоқ. Барлығы сәтті болды. Бұл жарысқа 4 ай дайындалдым. Жоспарды орындадым. Енді аяғымды емдеп болғасын, әлем чемпионатына қатысып бас жүлде алуды мақсат етіп отырмын.
Қазақстан біріншілігіне қатысып жатқан командалар ішіндегі тәжірибелісі жетісулық ұжым. Жерлестеріміздің қатарында Карина Горичевадан өзге Зүлфия Чиншанло, Ақмолда Сайрамге сынды 5-1 әлем чемпионы мен Азия біріншілігінің жеңімпаздары бар. Сонымен қатар болашағына зор үміт күттіретін жас спортшылар да қатысып жатыр. Солардың бірі Руслан Амангелді. Ол бұл турнирде бапкерлер берген тапсырманы сәтті орындады. Занимаюсь тяжелой атлетикой уже 8 лет. Ауыр атлетикамен айналысқаныма 8 жыл болды. Қазір жасым 21-де. Қазақстан чемпионатына жаздан бері дайындалдым. Жоспарды орындадым. Қос сайыс қорытындысы бойынша 280 келі салмақ көтердім. Бұл менің ең үздік нәтижем. Қазақстан біріншілігі қашықтан өтіп жатыр. Осыған орай әр атлет өзі дайындалып жатқан спорт залынан шықпай-ақ додаға қатысады. Айта кетейік, ел біріншілігінің жеңімпаздары мен жүлдегерлері Қазақстан құрамасына алынады. Артынша келер жылы көктемде өтетін Азия чемпионатында бақ сынайды. Ал жазда әлем біріншілігі ұйымдастырылады. Екі чемпионат та Өзбекстанда болады деп жоспарланған. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Қадірлі қайын, бүгінгі айтар ақпарат осы. Аман сау болыңыздар.